Бүгін еліміздің егемендігін ұлықтап, дербестігін мақтан тұтатын ұлық мереке республиканың әр түкпірінде тойланды. Ән ұран шырқалды, ән айтылып би биленді. Мерекелік шаралардан тілшіміз Жазира Досмағанбет баяндайды. Айтулы мерекеге орай елордада менің Қазақстаным, менің Астанам атты жастар патриоттық акциясы өтті. Осымен төртінші рет ұйымдастырылған ауқымды шара мәңгілік ел салтанат қақпасынан бастау алды. Көк байрақты желбіреткен мерекелік автошеру қаланың орталық көшелерінен жүріп өтті. Біз өзіміздің мемлекетіміздің, еліміздің, жеріміздің патриоттарымыз арнайы осы мерекеге дайындалып келіп жатқан жайымыз бар. Мереке құтты болсын! Қызылжар жұртшылығы да мерекені көтеріңкі көңіл күймен атап өтті. Алдымен ұлттық ұлан сарбаздары мемлекеттік рәміздерді салтанатты түрде төрге шығарды. Мейрамға орай еңбегімен ерекшеленген бір топ азаматқа марапат, грамоталар табысталды. Жастардың патриоттық сезімі ашылсын, осындай отанымызға деген көзқарастары мықты болсын. Талдықорғандағы мейрам әнұран орындау флешмобынан басталды. Жастар жағы туыстап орталық алаңда, ал салтанатты жиын қонақтары мәдениет сарайында әнұран айтты. Шара аясында жас мамандар мемлекеттік қызметкер антын салтанатты түрде қабылдады. Бұл біз үшін өте айрықша күн. Халық үшін қызмет етуге біз дайынбыз. Бүгін халқымның алдында осылай адалда еңбек етуге ант беріп отырмын. Менің туым, менің елтаңбам, менің әнұраным. Өскеменде өткен мерекелік шара осылай аталады. Акция аясында аймақ өміріне белсене қатысқан азаматтар құрметке бөленді. Ақтаудағы мереке күніне белсенді жастар ерекше атсалысты. Олардың қатарында жасөспірімдер спортының дамуына айтулы үлес қосқан өрендер де бар. Мынадай Қазақтың кең байтақ жерінде бүгінгі ұлық мереке жоғары деңгейде атап өтілді. Әрине, әнұранымыз әуеде қалықтап, көк байрағымыз көкте желбірегенде әр қазақтың рухы биіктей түсері хақ. Себебі мемлекеттік рәміздер ұлттың ұлы мұраты, мемлекеттің мерейлі мақтанышы. Жазира Досмағанбет, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.